бұл жүгіт осы алдағы тамыз айында, 18 тамызда 27 жасқа толады. Өзбекстанда туған спортшы. Әуесқой бокста тәуір нәтижелерге жеткен спортшы. Бүгін өзінің кәсіпқой бокстағы үшінші кездесуін өткізбек. Осыған дейінгі екі қарсыласын еш мүмкіндіксіз таза ұтты десек қателеспейміз. Осы кездесу алдында біз Сапарбайдың сол екі кездесуінде толықтай YouTube арнасынан тамашаладық. Және бүгін Қанат Алтаевтың жетекшілігімен Қанат Сапарбай бізге жақсы кездесу ұсынады деп сенеміз. Тұрсынғали Еділов те міне қазақ боксшыларының салтанатын, қазақ боксының салтанатын Сиднейде паш еткен. Тұрсынғали Еділов бүгін секундант есебінде Сапарбай Айдаровтың. Кездесудің төрешілері: Бахтияр Жақыпов, Серікжан Ершмағанбетов және Поль Тусинді. Бас төреші Мақсат Асанов. Көп бұрыштағы былғары қолғап шеберін таныстырайын. Сарбаздың ресми салмағы 72.6 кило. Оның рекорды 4 жекпе-жек, 2 жеңіс пен 2 жеңіліс. Украиналық Владислав Танцура! Представили нам боксеров и судей. Боксша. Ресми салмағы 72.6 келі. Екі жекпе-жек өткізіп, екеуінде де нокаутпен жеңген. Алматы, Қазақстан, қарсы алыңыздар Сапарбай Айдаров! Пока небольшой опыт на профи-ринге у Сапарбая Айдарова. Всего лишь 2 боя. 92-го года рождения. Боксер, представляет Алматы. Рост 183 сантиметра и вес 72,600. Ну, точно такой же вес у Владислава Танцуры из Украины. Он 94-го года рождения. И чуть повыше на сантиметр. 184. Профессиональный рекорд. У него 2 победы, 2 поражения. Черных трусах. Украинский боксер и голубых казахстанец Айдаров. Подсказывают тренеры, чтобы через переднюю руку атаковали. Я алғы сөзға қолды толықтай жұмса деп ақыл айтып жатыр қазір. Я орта жолдан Танцураны тартып алып жатқанын көріп отырсыздар. Ал қазір міне Сапарбайдың соққысы, яғни тамаша кросс өтті. Оң жақтан байқасаңыздар, Сапарбай оң қолды алғы ұстағанмен негізінен бүкіл салмақты сол оң қолына салып жұмсайтынын байқап отырсыздар. Жалпы Сапарбай ең алғаш кездесуін осы 2019 жылдың 3-ші ақпанында Харш Пурохитпен өткізді. Үнді боксшысы және бұл жерде техникалық нокаут бергенменде жалпы алғашқы болып, бірінші болып Сапарбай Айдаров нокдаун алып қалған болатын үнді боксшысынан, бірақ бірте-бірте итшілікпесін шығарды десек болады үнді боксшының. Сол кезде тіпті Харштың табандылығы сонша, әр нокдаун берген сайын, әр раундта нокдаун берген сайын орнынан тұрып кетіп жатты. Ал одан кейін Гана еліне барғанын айтып өттік. Сапарбайдың Стефен Окино дейтін жергілікті боксшыны 6 раундқа жоспарланған кездесудің 2-ші раундында оң қолының соққысымен сылқита ұрды. Міне қазір де алғашқы раундта қарсыласын мейлінше зерттеп алуға тырысып жатқанын көріп отырсыздар. Екеуі Танцура кішкене тәуекел жетпей жүрген сияқты. Бүйректен сол қолымен соққы жұмсағанмен онысы өте баяу болып шығады. Ал қазір міне Сапарбайдың бүйректен соққысы әдемі өтті. Енді сол қолымен апперкот жасауға тырысқан. Қазір алға созған қолымен жиі жұмыс істеп жатыр. Және қазір ашылған тұстан өкпеден жақсы ұрды. Танцураның
көп мүмкіндік жоқ екенін байқалып қалған секілді құрметті көрермендер. Әрине бұл біздің тоқ мелзігеніміз емес, бірақ Сапарбай қазір жекпе-жектің кілтін қолына ұстап отыр. Хорошо нащупал сейчас Сапарбай Айдаров ударную дистанцию. Он левша и своей левой уже дважды по корпусу очень неплохо пробил. Старается работать сериями и не может пока контр-игру Владислав Танцура организовать, навязать свой стиль. Вот вновь взорвался Сапарбай. Очень хорошо сериями работает. Но нужно быть внимательным на отходе. Я қазір Сапарбай тіпті нокдаун алып қала жаздады. Қарсыласының сол қолымен соққысы жақсы өтті. Міне осымен бірінші раунд аяқталды. Пропустил, к сожалению, левый боковой казахстанец. Прямо с ударом гонга. Но в целом первый раунд, я думаю, остался за казахстанцем. Он был активнее, больше атаковал, соответственно, больше и попадал. Я ешқандай күмәнсіз бірінші раунд біздің боксшының еншісінде қалды. Және жанкүйерлік көзбен қарасақ, жалпы көпке ұзатпайтындай көрінеді. Бірақ дегенмен бірінші раундтың аяқталуына аз қалғанда Танцура да өзінің оқшантайында кәдімгідей тәптәуір әдістер барын түсіндіріп көрсетіп өткендей болды. Сол қолымен соққысы тіпті тізерлетіп қала жаздады біздің жігітті. Сондықтан да мейлінше Сапарбайдың да сақ болғаны дұрыс дер едік, құрметті көрермендер. Әрине күні бұрын ортаға ақжалау тастайтын, ақ орамал тастайтын боксшы көріп тұрған жоқпыз. Дәл осы кездесуде ендеше Танцура да оңай бола қоймас. Қазір міне тіпті қабағы жарылып кеткендей көрінгенмен бәрі де дұрыс секілді. Ендеше Сапарбай мен Владислав та бір-бірін бірінші раундта жақсы таныды. Енді екінші раундта барын салатын шығар. Наверняка в синем углу ринга Владиславу Танцуре его тренер сделал замечание, потому что активности украинскому боксеру не хватало. И по-прежнему, смотрите, перебивает Айдаров своего оппонента. И не успевает уклониться украинский боксер. Казар серия менеджер мустеда Сапарбай. Да, двоечка прошла. Еңкейіп барып қазір оң қолының соққысын оң қолымен тамаша кросс жасады Сапарбай, бірақ сәл әлсіздеу болып қалған секілді. Қарсыласы дегенмен шайқалтып өтті бұл соққы. Сапарбай қарсыласын толық танығандай көрініп отыр қазір. Қандай мүмкіндік барын пайымдап алғандай көрінеді. Тағы да қарсыласының бапкері сақтандырған тұстан жақсы ұрып жатыр. Яғни оң жақ бүйректі тәуір көздеді қазір. Дегенмен Танцура кәдімгідей ауырсынып қалған секілді. Қараңыздар, бір орында тұрма деген бапкерінің ақылына қарамастан Танцура қазір соққыны, сол қолының соққысын өте ауыр жұмсап жатыр. Соған қарағанда Сапарбайдың соққылары оны сансырата бастаған секілді. Қазір төмен ұрма, яғни белден төмен ұрма дегенді Мақсат Асан ескертіп өтті біздің боксшыға. Яғни кәсіпқой бокстың бүкіл шарттары сақталуға тиіс. Қарсы алдыйды біздің тура тұсымызда отыр қазір Танцураның бапкерлері. Сондықтан олардың әрбір ақыл кеңесін біз құлағымыз естіп отыр. Және одан қаншалықты шәкірті сабақ алып жатыр, соған да назар аударып отырған жайымыз бар. Бірақ дегенмен екінші раундта Сапарбай қарсыласына соқыр мүмкіндік бермей төпелеуге кіріскен секілді. Қарсыласы ашылған тұста жақсы алдыңғы қолымен жақсы соққы жұмсап жатыр. Қазір міне тағы да іштен соққы кетті. Бірақ бұл жерде Мақсат Асан бұл жолы Сапарбайға сәл көтеріңкір дегенді тоқтатпастан ақ білдірді, белгі берді. Бұл енді қараңыздар, бүкіл ринг Сапарбайдың иелігінде, яғни ортаны мүлде беріп жатқан жоқ. Қарсыласы керісінше енді ғана сәл алға ұмтылған сәт. Бірақ Сапарбай бірден позициясын жақсартып үлгерді және қорғанысына тәуір екенін байқап отырмыз. Және екінші раундта Сапарбай жаңағыдай емес, қорғанысына нығайта бастаған секілді. Міне қарсыласы соққы жұмсаған сайын тек жұдырығының сыртымен қабылдап жатыр бұл соққының бәрін. Қазір екінші раунд аяқталуға санаулы секундтар қалды. Яғни алты раундқа жоспарланған кездесу екі раундында Сапарбай Айдаров басым болған секілді.
Қазір тамаша соқ көтті екеуде бір-біріне. Бірақ Тансюре кәрінде ауырсынып қалды. Сонымен 10 секунд қалды құрметті көрермендер. Сапарбай қазір қарсыласын қалауынша ауырып жатыр десек болады. Бірақ дегенмен бір соққы жұмсау үлгерді. Тансюра дегенмен екінші раундта біздің боксшының еншісінде қалған секілді. Хорошо нам была слышна реплика секунданта украинского боксера. Хорошо в концовке. Но в целом по-прежнему инициативой владел, безусловно, Сапарбай Айдаров. И серийно, вот, даже на этом повторе, видно, пусть не все удары проходят, но тем не менее большее количество выбрасывал казахстанец. Хотя здесь надо отдать и должные Тансюре вот в этих повторах. И вот как он пропустил джеб правой передней рукой от казахстанца. А весовая категория 72,6. Так что тут удары ощутимы. Третий раунд. Не намерен останавливаться Сапарбай Айдаров. Вновь теснит соперника. Занял он центр ринга. Но все время требует 2-3 удара секундант украинского боксера. Посмотрим. Такое ощущение, что уже во втором раунде он выглядел подуставшим. Сейчас перекрывается, то есть уходит чуть ли не в глухую защиту. Но опасно контратаковал. Ну и тут уже Айдаров здорово по корпусу с переводом в голову. Сериями по-прежнему казахстанец атакует. Конечно, далеко не все удары проходят, но тем не менее на судьи, думаю, повлияет количество нанесенных ударов казахстанцам. Он явно превосходит своего соперника пока вот по ходу боя. Третий раунд у нас. Пытается раскрыть Сапарбай соперника, но опасно отвечает Тансюра. Вот попал сейчас и прижал канатом оппонента Айдаров, но не сумел завершить эту атаку, отправив соперника хотя бы в нокдаун. Но потрясен украинец, это видно. Он не может пока прийти в себя. Теснит его Сапарбай канатом. Ну вот, ответы украинца. Но там по локтям, по перчаткам удары приходились. И здесь тоже неточные удары. Теперь уже казахстанца. Хорошо по корпусу пробивает наш боксер. И тут же стремится апперкотом в голову перевести. Очень грамотная тактика, выстроенная тренерами казахстанца. И он ее придерживается. Да, чтобы раскрыть защиту. Вот там начал поправлять трусы неудачно Тансюра и пропустил удар. Еще один правый боковой прошел, но сейчас уклоном ушел и отвечает украинец. Два неприятных удара пропустил Айдаров. И в обоюдоострой атаке завершился третий раунд. Я үшінші раундта Сапарбай Айдаровтың басымдығы бұрынғыдан да күшейе түсті. Құрметті көрермендер, тіпті бұрышқа тақаған сәтте Тансюраның ешқандай да мүмкіндігі қалмаған шығар деп ойлағанбыз. Бірақ тәжірибелі украин боксшысы есін жинап үлгерді, тез бойын жинап үлгерді. Раундтың соңына қарай тіпті қарымта қайтара да бастады. Бірақ дегенмен Сапарбайдың басымдығы күмән тудырмайды. Осы үшінші раунд басталған сәтте, қараңыздар, раундтың соңына қарай
Хансюраның сәл еңсе көтерген түсі. Ал Қанат Алтаев Сапарбай Айдардың бапкері өз шәкіртінің қатайып алмауын, яғни тырсып алмауын, мүмкінше босаңсып өнер көрсетуін талап етіп жатыр. Қазірде міне шәкіртінің қарсыласын таза айқынытуға мүмкіндігі барын біліп тұр бапкер. Енді Сапарбай 4-ші раундта осы ұстазының сөзінен қорытынды шығаруға тиіс деп ойлаймыз. Қазір оң қолмен жақсы жұмыс істеп жүрсе, және корпус денені өте жақсы, және сол қолмен қазір тамаша хук кетті, және енді еңсе көтермей соққы жұмсауға көшкен секілді. Бірақ дегенмен бірте-бірте тансюраны ашыла түскенін байқап отырсыздар. Ал дегенмен біздің жігіт, біздің боксшы қарсыласына қарағанда анағұрлым тың көрінеді, және қазір сол қолмен тағы да жақсы соққы өтті. Дегенмен тансюрада көрдіңіздер ме, өте тәжірибелі боксшы ғой, тез бойын жинап үлгереді, өзі де тез жауап қайтаруға жақын. Ал ең бастысы байқап отырғанымыздай тансюра өзінің бапкерінің айтқан не кетіп жатқан жоқ, яғни қарсы ал десе қарсы алады, денені жап десе жауып үлгереді. Яғни былай айтқанда ақылмен жұмыс істей алатын боксшы екенін көрсетіп отыр. Әрине бокс элитасына жата қоймайтын былғар қолы шебері десек болар, бірақ дегенмен Сапарбайға тәуір қарсылық танытып жатқанын мойындауымыз керек. Бірінші раундта Сапарбай оны асап жеп қоятындай көрген біздің жанкүйерлік аңсарымыз сәл қате болып шыққанын мойындаймыз. Бірақ дегенмен тансюрада оңай алдыра қоятын қарсылас емес екенін танытып отыр. Ешкімнің қан жағасында бөктеріліп кете қоймайтынын да аңғартып отырған секілді. Иә, қазір тағы да тамаша соққы өтті Сапарбай жалпы өзінің қарсыласынан басымдығын сезсе үстемдігін арттыра түсетін боксшы екенін біз бұған дейін кездесулерінде де байқағанбыз. Жалпы бірақ әуесқой бокс пен кәсіпқой бокстың арасы жер мен көктей дегенді боксшылар да, мамандар да жиі айтады. Енді Сапарбай кәсіпқойлар арасындағы жекпе жектерге енді бой үйретіп келе жатыр, сондықтан аяқ алысы аса жаман емес. Тансюра соңғы кездесуін Егор Великовскиймен өткізген болатын. Ол осы кәсіпқой бокстағы алғашқы кездесуін украиналық боксшы өзінің жерлесімен өткізіп, тансюраны төрешілер шешімімен жеңген болатын. Ал бүгінде міне тансюра 6-шы раундқа жететін секілді. Қазір тамаша соққыдан боғып қалды, бірақ ол бір аса тегеурін соққы болды дей алмаймыз. Өзі керек сәтінде Сапарбай бұғалмай қалғанында көріп отырмыз, бірақ соққысы аса қарсыласын соққысы аса тегеурінді болған жоқ. Және байқағандарыңыздай тансюра өзі соққы жібергенмен сансырап қалмай дереу қарымта қайтаруға тырысады екен. Қазір де өзі жағынан бір соққы қалды, бірақ қайтып бара жатып Сапарбайдың шығысынан ұрып кетті. Аса қауіпті соққы болған жоқ. Сонымен 4-ші раундты аяқтадық. Мұнда да қазақ боксшының басымдығы күмән тудырмайды. Да, уже видны повреждения у Владислава Танцура. Много ударов пропускал по-прежнему. Вроде бы перекрывался. Вот смотрим. Вот правый боковой джебом прошел казахстанца и молодец, по-прежнему действует по двум эшелонам. Корпус с переводом в голову. Очень грамотно тактически работает Сапарбай Айдаров. Я думаю, что тренеры должны быть довольны. Но расслабляться ни в коем случае нельзя. Всячески вот, секундант украинского боксера поддерживает своего подопечного и, по-моему, даже порой выдает желаемое за действительное, говоря «хорошо», когда его боксер пропускает много ударов. По-прежнему не намерен отдавать инициативу казахстанец. Ну, тут
по перчаткам соперника. Пришлись удары, но тем не менее пытается все время разбить защиту соперника Айдаров. Правый боковой хорошо у него поставлен. Но свою коронную левую не так часто подключает Сапарбай и не так часто, к сожалению, попадает. Но зато вот джебом сейчас постоянно напряжение держит передней рукой. Оппонента вот пропустил сейчас неприятный удар казахстанец. Попытался Танцура развить этот локальный успех, но тут же нарывается на контратаку соперника. И казахстанец пытается сбить дыхание по корпусу. Очень хорошие удары он проводит. И вновь джеб проходит у Айдарова. Вот о чем мы говорили, расслабляться ни в коем случае нельзя. Соперник опасен. Вот. Еще была опасная контратака Владислава Танцуры. Да, и секундант, тренер украинца, именно про прямые говорит, что они проходят. Сейчас немножечко потерялся в защите, к сожалению, Сапарбай Айдаров. Повнимательнее нужно действовать и постараться перехватить инициативу, поскольку вот потому как развивается событие в этом раунде, он остается за украинским боксером. Судьи, конечно, внимательно будут считать. Вот хорошо, сейчас навязывает контр-игру. Да, вот украинский тренер, которого мы все время очень хорошо слышим. Сидит он рядом с нами, ну, не совсем рядом, но довольно громко подсказывает. Пауза небольшая возникла. Капа выпала у казахстанского файтера. Ну, все в порядке, готов он продолжить этот бой. Пятый раунд завершается, предпоследний в этом бою. Напомню, что Сапарбай Айдаров пока имеет в своем рекорде 2 боя, 2 победы. Небитый боксер. У украинца 2-2. 2 победы и 2 поражения. Я объясню, раунд туда яхтадах. Егер алтыншы раунд толықтай өтетін болса, онда Сапарбай Айдаров кәсіпқой бокстағы көзінің бірінші кездесуін толықтай өткерген болып шығады. Бұған дейін 2 қарсыласында нокаутпен ұтқанын айтып өттік. Ендеше, құрметті көрермендер, Сапарбай қазір әрине қарсыласын нокаутқа сүреме дейтін сондай бір жыртқыш пиғылмен отырғанымызды жоққа шығарамыз. Ондай ешқандай ниет жоқ бізде. Яғни бұл жерде Танцураның өте табанды боксшы екенін мойындап отырған жағдайымыз бар. Өйткені алғаш өте қарқынды бастаған Сапарбай Айдаров арасында міне қарсыласының қарсы шабуылдарын да жіберіп қойып жатыр өкінішке қарай. Бірақ дегенмен Сапарбайдың басындығы күмән тудырмайтын секілді. Сонымен соңғы шешуші раунд басталды, құрметті көрермендер. Бірден Сапарбай Айдаров шабуылға көшті. Және жалпы кәсіпқой бокста, құрметті көрермендер, осы әуесқой бокстан келген боксшылардың көбі бұрынғы машығын ұзақ уақыт айырылмайтын, бұрынғы машығынан айырылмайтын кәсіпқой бокс бапкерлері зардап шегеді десек те болады. Сапарбай ондай әдетте нәріне ада дей алмаймыз, бірақ дегенмен қазіргі сәтте қарсыласының қолын байлау, клиничке бару, уақыт өткізіп жүріп алу дейтін жаман әдеттер біздің боксшының арсеналында жоқ екенін көріп отырмыз. Және қазір сериямен тәуір жұмыс істей бастады. Және сол қолмен тамаша хук кетті қазір. Яғни айналдыра соққан болатын. Және тағы да қарсыластың қорғанысын сол қолмен бұзуға тырысып жатыр. Бұған дейін Сапарбай көбірек қоспаған еді сол қолын, енді бірте-бірте құлаштап бастаған секілді. Яғни
кросстар ақында бақында өте бастағанда көріп отырмыз. Әрне, тағы да бір тамаша соққа, тура біздің көз алдымызда болып жатқандықтан Тансюраның осы соққан кәдімгідей ауырсынып қалған бет жүзінен аңғару ешқандай да қиын емес. Қазір сәтті тек қана қорғаныста Тансюра, бірақ бұл боксшының бір жақсы қасиеті осындай қорғаныста жүріп қанша ауыр соққа алса да бірден қарсы шабуылға көшіп үлгереді екен. Бапкерлерінің де міне әрбір сәтті қалт жібермей қадағалап отырғанын байқауға болады. Дегенмен 6 раундта, 6 раундта, соңғы раундта Тансюра бас айналдыратындай бокс көрсетіп жатқан жоқ. Тамаша серия, қазір екі соққымен барып соңғы кроссы әдемі өтті оң қолмен. Сапарбайдаровтың тағы да дәл солай соққы. Міне қазір балуаншылық стадионында қарасы көбейіп көріп жатқан жанкүйерлер де Сапарбайдаровтың осы әрекетін қолдай бастады және ақырындап қарсыласын еркін еңсеру мүмкін екенін түсіне бастаған секілді жанкүйерлер де қолдаулары арта түсті. Қазірде екеуі ашық айқасқа кеткен секілді, бірақ мұндай сәтте Сапарбай меніңше қорғанысқа да мұқият болуға тиіс. Өйткені Тансюра шынында да қаражайы боксшы емес екенін танытып жүр. Қазірде тамаша бір соққысы өтіп кетті сол қолмен. Ал бұл жерде тамаша бұғып үлгерді. Жалпы Сапарбайдардың қорғанысы аса нашар емес, бірақ Тансюрадан сәл деңгейі жоғары боксшы кездессе, бұл боксшы біздің Сапарбайдың қиналып қалуы мүмкін екендігін де шамалап отырғандаймыз. Қазір де тамаша қарсы алды, қарсыласты. Яғни Тансюра шабуылдап келе жатқан сәтте сол қолмен жақсы қарсылады және ары қарай шабуылын өрістете түсті. Сапарбайдар бұл соңғы секундта құрмет көрермендер және Тансюра қазір соққысын соңына дейін жасап үлгерген жоқ. Әлденеден қорғанып қалғандай көрінеді, бірақ қазір созыла барып жасаған соққысы Сапарбайдаровты бірнеше екі рет теңселіп кеткен секілді, бірақ дегенмен осымен құрметті көрермендер кездесу аяқталды. Кімнің басым болғанын әрине біз өзімізше сараптадық, өзімізше шамаладық, бірақ дегенмен негізгі шешімді төрешілер айтты, сондықтан да күтеміз. В шестом раунде оба боксера, стремясь поставить такую победную точку, просто-напросто пренебрегли защитой, и каждый из них пропустил очень большое количество ударов. К сожалению, и у казахстанца мы видим кровь на лице, но это Владислав Тансюра. Его наставник доволен. Очень хорошо левый прямой джеб у Сапарбая поставлен, и он четко чувствует ударную дистанцию. Дождемся решения судей, не будем забегать вперед, хотя мнение, конечно, сложилось уже об этом бое. Ну и без повреждения и у Владислава Тансюры не обошлось, но мы видели еще в начале боя, в перерывах между раундами, ему замазывали вот эти вот сечки небольшие. Напряженный самый момент, когда объявят победителя первого боя вечера профессионального бокса, где за главный бой с участием казахстанца Каната Ислама. Слушаем счет судейских записок. Қымбатты ханымдар мен мырзалар, бірінші төреші Жақыпов есебі 60-54. Екінші төреші Ешмағамбетов есебі бойынша 60-54. Үшінші төреші есебі Тузиді бойынша 60-54. Төрешілердің шешімі бойынша бұл жекпе-жектің жеңімпазы Сапарбай Айдаров. Все трое судьи
с одинаковым счетом 60-54 отдали победу казахстанцу. Ну, по моим подсчетам, 4 раунда из 6 точно выиграл казахстанец. Поздравляем его с третьей победой на профи-ринге. Я сонымен Сапарбай Айдаров, құрметті көрермендер. Қазақ промоушнс, промоутерлік компаниясы ұйымдастырған бокс кешінде Алматыда. Алғаш кездесуді жеңіспен бастап, жақсы жол салды деуімізге.